Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры көрермендерге Бақшасарай фонтаны атты үш көріністі балет поэмасын ұсынады. Басты рөлдерде Гүлвира Құрбанова, Фархат Бурьев, Дмитрий Сушков, Гүлнар Сарсенова. Дирижер Мұхтар Қалдаяқов. Келіңіздер, опера және балет театрының артистері өз көрерменін асыға күтеді. Бүгін Артишок театры сіздерді Эвард Олбидің «Хайуанаттар бағында не болдатты» ең әйгілі пьесасына шақырады. Жалғыздықпен күресу жолында өзара түсіністік іздеген адамның тағдыры не болады? Достар, театрда кездескенше! Андерсеннің «Қарлы қаншайым» атты әйгілі ертегісін кім біледі? Зәлім тролль жақсылық пен мейірімділік атаулыны жұтып қоятын айнаны жасап шығарады. Сол айнаның сынығы Кайдың жүрегіне барып қадалады. Таза жүректі Герда досын іздеуге алыс жолға аттанады. Сапар барысында қызға көптеген адал достар кезігеді. Байырғы да жаңа ертегіні тамашалауға сатындағы балалар мен жасөспірімдер театрына барыңыздар. Ал Михаил Лермонтов атындағы орыс драма театры бүгін Николай Гогольдің «Ревизор» атты сатиралық комедиясын сахналайды. Адам баласының жағымсыз қылықтарын әжуалаудың шебері болған классик жазушының бұл туындысының бүгінгі күннің көрермені де айтары мол. Абылхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында орыс суретшісі Валерий Каптеревтің «Алматы Барбизонының негізін қалаушы» атты жеке көрмесі жалғасуда. Көрме суретшінің 115 жылдығына орайластырылған. Валерий Каптеров туралы айтатын болсақ, ол суретші біздің Қазақстан бейнелеу өнерінің қалыптасу кезінде, яғни 20-30 жылдардағы келген суретшілердің бірі болады. Оның шығармалары көбінесе графикалық немесе монохромды түстер арқылы өрбіген. Ол өзі бұл реалистік шығармалардан көрі көбінесе импрессионизм бағыттарына ұқсас туындылар жазған. 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарында көбінесе сол кездердегі көптеген бірлестіктерде олармен бірге жұмыс істеп араласып жүрді. Соның ішінде суретшілерге арналған көп бірлестіктер осы жаңаша жазу барысында жаңа Батыс Еуропаның 20-шы ғасырдың Франциядағы 20-шы ғасырдың өнерін өзіне үлгі тұтып, жаңаша өзінің шығармашылық қолтаңбасын қалдырып кеткен. Каптеревтің көптеген туындыларында портреттер кездеседі. Бұл портреттердің көбінесінде түстер өте шартты, формалды келеді. Яғни Қазақстан бейнелеу өнерінде суретшінің өзіндік формалдық жағынан ерекшеленгендігін айтып кетуіміз керек. Құрметті көрермендер, алматылықтар және алматылық қонақтары, сіздерді Қазақстан Республикасының Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайында өтетін Валерий Каптеревтің 115 жылдығына арналған жеке көрмесіне шақырамыз. Келіңіздер, көріңіздер. Станиславский атындағы Қарағанды мемлекеттік орыс драма театры бүгін өз көрермендерін «Трактирші» атты екі актілі итальян комедиясын тамашалауға шақырады. Сұлулық ғаламат күш, ал егер ол ақылмен және әйелдік тартымдылықпен әлденсе, жеңіс ешқайда қашпайды. Карло Гальдони осыдан 3 ғасыр бұрын айтып кеткен әңгіме дәл осы күнге арналғандай. Станиславский атындағы Қарағанды мемлекеттік орыс драма театры бүгін ең кішкентай көрермендерге арнап «Үйшік» атты ертегін ұсынады. Көңілді әрі қызықты ой салатын қойылымнан қалып қоймаңыздар. Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театры Естайдың қорланы махаббат намасын ұсынады. Ақын, драматург Иран Ғайыптың бұл шығармасы кез келген жанның ішкі жан дүниесіне ерекше әсер сыйлары анық. Өнер иелері сіздерді көңіл көкжиегін кеңейтіп, жан сарайыңызды рухани байытып қайтуға шақырады. Ал ақын «Періште махаббат» атты лирикалық драманы көруге Әуезов театрына келіңіздер. Ақиқ ақын Мұқағали Мақатаевтың рухы биік поэзиясын айшықтайтын символикалық драманың авторы Әкім Тарази. Онда өмір тұншықтырған асау жырлар арпалыса көрініс табады.